Жетісу облысында қызылша дерті өршіп тұр. Былтыр бірде-бір жағдай тіркелмесе, биыл 317 адам сырқаттанған. Зертханалық талдау барысында 230 тұрғыннан ауру белгілері расталды. Науқастардың 63% вакцина алмаған, әрі 15 жасқа дейінгі балалар сол себепті. Дене қызуы көтеріліп, бас ауырып, жөтел қысқан жағдайда бірден жедел жәрдем шақырту керек дейді дәрігерлер. Қазір вакцинаның маңыздылығын түсіндіру және жаппай иммундау шарасына дайындық жұмыстары басталды. Әсіресе ауру жұқтырғандар саны көп Талдықорған қаласы мен Алакөл аудандарына баса назар аударылып отыр. Жаппай иммундау жүргізу көзделіп отыр, бірақ әзірге бізде вакцина жоқ. Вакцина осы қараша айының соңына дейін келеді деп күтілуде. Сол вакцина келген жағдайда біз жаппай иммундауды бастаймыз.